Наступает тот долгожданный час, когда душа, упоенная негою чувства, устремляется в прекрасное, где по велению неба и свершается чудо любви. И великая река счастья смыкает свои берега. Пока струится свет, высокий свет любви, и небо для двоих, и солнце любви. Сегодня вы соединяете свои судьбы, чтобы отныне и навсегда быть вместе. Посмотрите в глаза друг другу. Перед миром и небом, беря свидетели, родители, родных и близких друзей, даете ли вы друг другу обещание всегда быть вместе и в радостные, и в трудные минуты вашей жизни. Быть опорой и поддержкой друг другу. Клянетесь ли в своей любви и верности? Вы жених, вы невеста. Да будет благословенна семья ваша, да будет неиссякаемым тепло семейного очага и родство душ, рожденных любовью. В соответствии с законом о браке и семье Республики Казахстан и с вашего взаимного согласия, присутствии родителей, родных и близких друзей ваш брак регистрируется. Мы просим вас подойти к столу регистрации и скрепить свой семейный союз подписями. Просим свидетелей подойти к столу регистрации и засвидетельствовать рождение молодой семьи. Егеменді Қазақстан мемлекетінің неке және отбасы заңына сәйкес.
екеулеріңіздің араларыңыздағы ақ махаббаттарыңыз ешқашан да сөнбей, осы оттай алаулап жана берсін. Өмірге деген әрбір қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын, Алланың рахметі болсын. Пайғамбарымыздың Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның шапағаты болсын. Құрметті жасшыбайлар, жалпы неке қою бұл пайғамбарымыздың Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның сүндет жолы. Сондықтан да Ильяс «Ла иляха илляллах Мұхаммеда расулуллах» деп тіліңізді келімдетіп қойыңыз. Өте жақсы. Сізде Мира «Ла иляха илляллах Мұхаммеда расулуллах» деп тіліңізді келімдетіп қойыңыз. «Ла иляха илляллах Мұхаммеда расулуллах». Өте жақсы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي جعل لك حسنة سنية للأنام وفاصلا وقاطعا بين الحلال والحرام كما قال تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد 18 мың әлемді жаратушы Алла Тағаланың әмірімен пайғамбарымыздың Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның сүндет жолымен осындағы мына барша куәлеріміздің куәгерлігіменен Радикұлы Ильяс, Миржан қызы Мираны өмірлік жұбайым деп қабылдап алдыңыз ба? Сізде Миржан қызы Мира Радикұлы Ильясты өмірлік жарым деп қабылдап алдыңыз ба? Иләхи әмин, әлхамдулиллахи раббил әлемин, Алла тағала мына бүгінгі ұлы қасиетті жұма күніндегі осы Ильяс пен Мираның некелерін Алла тағала дарғайында қабыл етсін, өмір жастарыңызды ұзақ етсін. Алла тағала осы екі жас жұбайдың бастарына амандық берсін, дендеріне саулық берсін, жүректеріне имандылықтың байлығын берсін. Бір Алла тағаланың өз екі дүниенің жақсылығы мен игілігі нәсіп етсін. Вальхамдулиллахи раббиль аламин. Амин. Аллах.
өмірлеріңіз ағын сұлай таза болсын деген ізгі ниетпен мына неке суын бөлішіңіздер. We'll be right back.
Шарлардай, түрді отырған сәлемдер әттемеңге Ақ жүректі, ақ тілекті, әттелерге кем жан сәлемдерігін Сен әттелерін ақ жүзіңді ашайып, айналайып Маңдайынан сүйетіп, қайлағайып Қосағын мен қосағар қолыстасып Құшағынды жарына жайдайым Аққылай бақмамы қаусын қой Әппәктен барлығым қаусын қой Ақ кемесі өмірдің толқығанда Есі қаларсың мен ашқан қаусындай Жылылмаған, енді маған Енді маған кем жан сәлемде Көрінді ұшалмайсы қолды Келін дейтін ашуға ұрсат едіңіздер Үйі деп қойыңыздар
Мира, пристаньте, пожалуйста, чтобы вас весь зал видел. Мира прекрасна. Конечно. Мира очаровательна. Очень. Она неотразима. Без сомнения. Она обворожительна. О, да. Вот такая, как сегодня, именно в таком же состоянии, она должна сохраниться в ближайшие лет 80 примерно. В ваших руках. Вы готовы? Конечно, куда вы? Готовы носить ее на руках? Да. Каждую зиму новую шубу? Нет. По крайней мере, правда, да. Каждое лето новый курорт? Может быть. Воспитать детей, которых она вам родит? Хочу очень. На детекторе лжи Ильяс Радикула. Пожамет Кайда. Ну все, все, расслабься. Расслабься, но ненадолго, потому что этим прибором всю жизнь пользоваться придется. Какой был последний вопрос? Конечно. Вопрос последний какой был? А, какой последний вопрос? Курорт летом был. Ты даже о детях не вспомнил, заметил? У тебя самое главное, экономия денег идет, понимаешь, что сразу, да? Последний вопрос был о детях. О детях, да. И ты готов воспитать детей, да? Вот смотри, куда холоса? Спустя какой-то определенный промежуток времени Мира дарит тебе бэйби. Наристи, первенца. Вы это дело хорошенько обмыли. Выписываете Миру из родильного отделения, возвращаетесь домой, и она... Спит? Спит. Не деген бақытжан, кудалар, халай шабалы ғырмайсыздар. Қыздарыңыз ұйықта береді екен, бәрекелді. Хорошо, выспалась, проснулась. Поела и опять спит. Смотри, как у мамы настроение упало сразу. Я теперь понимаю ваш выбор, Мира. Я бы тоже так замуж вышел. Есть спать, спать, есть. Не грех вас там, арман бой, аргельный. Хорошо, ладно. Как правильно встал сразу, а? Прям почувствовал, да? Со своей стороны. Поближе, поближе друг к другу, встаньте, пожалуйста, прижмитесь друг к другу, обнимите друг друга. Сегодня ваш праздник, ваш той. Хызганчак болмасаңыздар, шапалак ұрмайыңыздар. Это такая красота в зале, как не хлопы, друзья. Халай, шапалак ұрмайыңыз. Конечно же, все мы, каждый из нас, и президент, и герой, и батыр, и учитель, все мы рождены матерями. За наших дорогих мам поднимаем бокалы стоя. Ах, жаулыда, аяулы, аналар, амам болыңыздар, эргашанда. Следующая песня прозвучит для мам. Ильяс, пригласите вашу маму на этот танец. Мира, пригласите вашего папу на этот танец. Дарья Женге, куда мы с Бибурге? Ортаха, ортаха, Геннадзе, ортаха. В центр зала, в центр зала.
құрметті қалайын. Бүгін ақтүйенің қарны жарылған күн. Бүгін бәріміз жаңа семья құрған құрагері болып отырмыз. Радик пен Дарияның қуанышын ортақпыз. Енді екі балаға бәрі жақсы құтылайын. Орышатын все наилучшее, благополучие во всем. Шанрак берег болсын, осаласы берег болсын, терезесі кен болсын, терезесі кен болсын, жақсы үлгі семье болсын, жорыққанды жолдары болсын, жолдасар қыдыр болсын, қайда жүрсе де ата-бабалар аралар қолдасын. Мен өте енді үлкен абырой түсті жолдастардың атынан сөз айтуға дегендей, мінекей Радик Дария, мына Ильяс ол кезде әлі кішкентай бала, олар Алматыға көшіп келгеннен сол бірінші күннен бастап бәріміз бірге дос болып отырмыз. Мінекей мына жақта бір топ достар отыр, Радиктің жанында да тағы жолдастарымыз отыр, бәріміз бірге. Сол кезден қызығы да, қиыншылығы да бәрін бірге өткізіп жатырмыз. Содан міне Ильяс деген жігіт, енді қолымызда өскен бала ғой негізі. Негізсеңіз біздің енді бала шағымыз балалары бәрі бірге өскен. Бірақ Ильяс деген бәрін озып кетті. Құдағи атаңыз құтты болсын. Құдағи деген сөз қалай түсінесіз? Құдағи деген ең жақын адам деп түсінемін. Бәрекелді. Құдағи. Құдағи. Қыз бен ұлды дайындайтын адамдардың ғылыми инспекциясы дейдіген башамен деп қойдыңыз. Құдай қаласа келініңіз құтты болсын. Ене атаңыз құтты болсын. Ене деген сөзді қалай түсінесіз? Ене деген ол, мұқиятты дамалыңыз. Ене болу деген ол, қолдың ұзарып, тілдің қысқару деген сөз. Сондай. Мира, как говорят народе, чтоб не портить себе кровь, не расстраивай себе кровь. Ал құда, құтты болсын, дойыңыз. Сөзін кезегі өзіңізден болсын. Пожалуйста, вам слово, родители. Дорогие молодожены, Мира, я, куда подала? Поздравляем всех с большим таким праздником, такой необычайный день. Чтобы у вас было счастье, радость и много денег. И детей много. Поздравляю всех. Құрметті қонақтар, құрметті құдалар, құрметті жаңа құдаларымыздың туысқандары. Біз бүгін ерекше қобалжып, қуанып тұрмыз. Бұл екі баланың өмірі жақсы болып, бізге де, сіздерге де
жұғымды болып, жақсы жақтарын көрініп, біздерді мына қыз беріп отырған жақ, өзіміз осылай қазір бүгін қандай күйде болсақ, сондай күйде өмір бойы қалғымыз келеді осы жақсылық, жақсы бүгінгі күнімізбен. Сондықтан бәрі отырған осы қауымға, осы тойға келіп отырғандарымызға, біздің қуаныштарымызға, бірге бөлісіп отырғандарымызға өте қуаныштымыз. Сіздердің үйлеріңізде осындай жақсы той болсын, той тойға ұласын. Амин. Гуси, гуси, га-га-га. Сөз береміз Радик ағаға. Мои пожелания вот Ильясу. Ильяс, прежде всего, всегда внимательно смотри на Миру и следи за ее настроением, за ее пожеланиями. Вообще, всегда очень это, потому что это, ну, женщина как барометр. В том числе и как ты к ней относишься, и внешняя среда. Ты знаешь, Ильяс, вот, ты немножко, конечно, разбалованный. Вот, мы тебя баловали, но ты теперь, вот ты сделал сознательный выбор, ты нашел вот девушку своей мечты. Так теперь будь добр. Знаешь, как вот... Папа, сегодня свадьба. Свадьба. А, у меня не было просто еще возможности им сказать. Да, за последние 20 лет я заметил. Просто прошлый случай. И хотела сказать, бугун жума, бугун той. Давайте вот веселиться. Хоть и пятница 13-го. Всех поздравляем с пятницей 13-го. Құрметті қонақтар, туыстар, жақындар, жолдастар, балалар, бәрі жиналған бүгінгі кісі, сіздерді біз Радик екеуміз өте қуанышпыз. Кешеден бойы біз тойды тойлап жатырмыз. Задаш пен Миржан, оларға жақсы болды, міндетін кешем өткізіп, енді біздің очередіміз сценарий бойынша. Бәр алыстан, Астанадан, Семейден, облыстардан, бәр жерден келген кісілерге уақытын бөліп бізге. Көп-көп рахмет. Біз Радик екеуміз біріншіден кішкенде алаңдағанбыз, қалай алсаң қазір осындай жұмыс күні, пятница, 13-ші болса да, қалай кісілер жұмыстан сұранып келеді, ар жақтан, алыстан. Оған қарамай, бәрлеріңіз көңілдеріңізді бөліп, біздің тойымызға келдіңіздер. Оған біз өте-өте ризамыз. Ильяс, Мира, қаншама кісілер сендерге кешеден бойы тілектерін айтып жатыр. Сол бәр тілектер айтады ғой енді. Жақсылап тілекті айтсам, олар орындалады. Сол бәр айтқан тілектер орындалсын, бір-бірін сыйлаңдар. Екеулерінде бір үйдің екі рет өсірген балаларсыңдар, енді бір-бірінде сыйлап, терпение, как всегда говорят в жизни. Первые 10 лет будет трудно, а потом привыкнете. Можно поправочку? Да. Говорят, первые 20 лет трудно, а потом привыкнете. Я хотел поправить, первые 25 лет будет трудно, а потом привыкнете. Потом амал жоқ приходится жить, да? Бәр қонақтарға, құдаларға, бәріне көп-көп рахмет бүгін келіп отырғандарға. Жақсылап біз тойымызда көңіл отырып, тамақ алып отырмыздар. Вот сол, біздің тілегіміз солай. Мейля, Джамейля, это милая. Гуляки, гуляки, это любимая их, да? Итак, смотрим на Радку, смотрим на Радку. Зажги глаза. Бросаешь, поешь. Мейля, гуляки. Потом, после того, как споешь, я даю тебе команду, ты будешь приближаться к своей любимой, как в индийском кино. Бежать медленно и красиво. Понятно, да? Итак, закрываем лицо двумя руками. Лицо закрываем, полностью закрываем. И рыдаем.
правда, не как Джимми, как Терминатор. Но я вас обрадую. В индийских фильмах есть еще одна особенность. Все индийские фильмы двухсерийные. Нет, мы не будем показывать вторую серию. Потому что во второй серии всегда выясняется, что он брат, а она сестра. А зачем нам такой финал? Нам нужен счастливый финал любви. Не важно, какой любви. Главное, чтобы вы любили друг друга. И ваша любовь прошла сквозь десятилетия. И как символ вашей любви. Сладкой, светлой, будущей, роскошной жизни для вас, лучшими кулинарами Республики Казахстан, приготовлен ваш свадебный торт!